Армысыздар, ғылама ғалым Әбунәсір әл-Фараби тәрбиесіз берілген білім, адамзаттың хашау деген екен. Тәрбие мен білім әрдайым бір-бірінен алшақтамай, қатар жүруі керек деген ұлы ойшылдың айтып кеткен қағидасы, бүгінгі таңдағы білім беру кеңістігі үшінде өте өзекті. Ал еліміздің оқу орындарында рухани адамгершілік тәрбиенің қайнар көзі болып табылатын, өзін-өзі танып әні аясында адами құндылықтарды насихаттау жұмысы қандай деңгейде жүргізілуде. Бұл және өзге мәселелер республикамыздың бірінші ханымы, рухани адамгершілік білім беру бағдарламасының авторы Сара Алпысқызының еліміздің білім ордаларының басшыларымен кездесуі барысында сөз болды. Бүгінгі жиын Қазақстанның бірінші ханымы Сара Алпысқызының ұстаздар қауымы мен сүйіспеншілік сабақтары тақырыбы аясында өткізіліп отырған дәстүрлі кездесуі. Бөбек ұлттық орталығының салтанатты залында республикамыздың білім және ғылым министрлігі, облыстық білім басқармасы өкілдері және еліміздің әртүрлі аймағынан өзін-өзі тану білім беру бағдарламасы бойынша біліктілігін арттыру курсына келген мектеп, колледж директорлары мен олардың орынбасарлары бас қосуда. Кездесу барысында бағдарлама авторы Сара Алпысқызы адамгершіліктің қарапайым қағидалары болып табылатын жауапкершілікті сезіну, риясыз жақсылық жасай білу, ар-намысты сақтау, махаббат пен жанашырлық таныту негізінде баланың өзіндік тұлғасын қалыптастырып дамыту, білім беру мен тәрбиенің негізгі өзегі болуға тиіс екендігін айтты. Ал рухани тұрғыдағы тәрбиені әр адам ең алдымен өзінен бастау керек дейді ол. Ана тілімізден айтқанда адамгершілік болу керек. Ешкімге жаманшылық ойламаңдар, іштарлық жасамаңдар, сыйлаңдар, сабыр болыңдар. Сабырдың түбі сары алтын. Адам болыңыздар. Соны біліп алуымыз керек. Өзіміз үшін, өз жанымыз үшін, ел үшін, халық үшін оны жасауымыз керек. Балаларымызды солай оқытуымыз керек. Біз сол үшін сіздермен кездестік, соны мен білгенімді сіздерге айтып, сіздер білгендеріңізді маған айтып. Сол үшін кездестім мен бүгін сіздермен бірге. Өзін-өзі тану пәні соңғы жылдары өз аясын біршама кеңейтіп, қазір еліміздің барлық оқу орындарында жеке пән ретінде ғана оқытылып қоймай, басқа сабақтармен де байланыстырылып оқытылуда. Сондықтан кездесу барысында өзін-өзі тану бағдарламасының интеграциялау моделін бірыңғай оқу тәрбие үдерісіне енгізу мәселесі де жан-жақты қарастырылды. Мысалы, қазіргі таңда республикадағы рухани адамгершілік ілімді тереңдетіп оқытатын пилоттық білім беру мекемелерінің саны біршама артып, 70-тен асып отыр. Бұл туралы өзін-өзі тану пәні бойынша біліктілігін жетілдіруге келген білім және ғылым министрлігінің өкілдері айтуда. Чтобы внедрять эту программу, нужно ее знать. Біздің алдымызда бүгін өзін-өзі тану білім беру бағдарламасын бірыңғай оқу тәрбие үдерісіне енгізу міндеті тұр. Сондықтан бізде білім беру ұйымдарының басшыларымен бірге Бөбек ұлттық орталығымен ұйымдастырылған біліктілікті арттыру курсына қатысып, рухани адамгершілік ілімді тереңдетіп, оқытудың әдістемесімен танысып шығуды жөн көріп отырмыз. Қазіргі таңда өзін-өзі тану түсінігін заң жүзінде бекітіп, рухани адамгершілікке негізделген тәрбиені бірыңғай оқу үдерісіне енгізуге бағытталған арнайы заң жобасы дайындалып парламентте қарастырылуда. Егер депутаттар осы жобаны қолдайтын болса, өзін-өзі тану білім беру бағдарламасының интеграцияланған моделін барлық білім ордаларына енгізуге жол ашылады. Өзін-өзі тану бағдарламасының авторы Сара Алпысқызы қоғамдағы рухани және адамгершілік құндылықтарды білім арқылы жандандырған жөн. Тек дұрыс ұйымдастырылған оқу үдерісі арқылы ғана біз қоғамдағы рухани байлықты қалыптастырып, әр адамның бойындағы ерекше қасиеттерді танып, игі істерді жүзеге асырамыз, дейді ол. Ал еліміздің әрбір өңірінде рухани адамгершілік білім беру жүйесін дұрыс жолға қою үшін жергілікті білім беру ұйымдары басшыларының өздері рухани тұрғыдан кемелденген тұлға бола білуі тиіс. Сондықтан Бөбек орталығында біліктілікті жетілдіру дәрістер де осы мақсатта ұйымдастырылған. Не нәрсе басшыға байланысты. Егер басшы өзі нұрланған болса, өзінің кім екенін білген болса, және ол сол білім мекемесін басқарып отырғандықтан, сол мектептегі бүкіл ахуалды осы сүйіспеншілік энергиясыменен нұрландырғысы келетін болса, ол яғни біріншіден өзін-өзі тану мұғалімін таңдап, оған арнайы кабинетінде береді. Және ол мұғалімді, мысалы, тек қана осы өзін-өзі тануды беретінде етіп, және барлық курстан өткізіп, оны тағайындайды. Екіншіден, ол және осы өзін-өзі тану пәнін басқа пәндермен интеграциялау керек екеніне әбден көз жетеді. Мына мектепте жоғарғы оқу орындары болсын, колледждер болсын, мектепте болсын, балаларға сабақ беру үшін өзін-өзі танудан ол мұғалімнің өзін нұрлану керек. Мына
мұғалім, оқушы, әкімшілік ата-ананың арасында ізгі қарым-қатынас болатын болса, ол ізгі қарым-қатынас сүйіспеншілікке негізделген болатын болса, неге ол жерде бүкіл мектеп кеңістігі нұрланбасқа? Әр курстың өзінің ерекшелігі бар. Ол жол келген адамдар, олар білім беру мекемелерінің басшылары. Келе салысымен сүй және сүйікті бол деп үйретеміз. Өйткені сүй және сүйікті бол деген біздің бағдарламамыздың өзегін алынған. Жылы жүздесуде Сара Алпысқызы адамгершілік пен руханилықты жаңғырту бойынша өз ойларымен бөлісе келе, баланы оқыту мен тәрбиелеу ісінде отбасы мен білім беру ұйымдары ынтымақтасып әрекет ету керек екендігін баса айтты. Баланың бойына жақсы қасиеттер ең әуелі өз отбасынан дарыйды. Отбасынан басталған өнегелі тәрбие, балабақша, мектеп қабырғасында тәрбиеші мен ұстаздардың ұлағатымен одан әрі жалғасады, дейді бағдарлама авторы. Еліміздің әр өңірінен жиналған пилоттық санаттағы оқу мекемелердің басшылары өз кезегінде Сара Алпысқызына сан алуан сауалдар жолдап, рухани адамгершілік білім беру жобасының жүзеге асырылу барысы жайында ойларын ортаға салып, пікір бөлісті. Біз облыстағы, аймақтағы бірден бір оқу орны ретінде осы бөбектің пилоттық жобасына қатысушы оқу орнымыз. Біз пилоттық жобада 4 жылдың шамасында жұмыс жасап келе жатырмыз. Біраз мазмұндағы жұмыстарымыз біз қорытындылап та жатырмыз қазіргі таңда. Әрине, бұл жобаға қатысу мақсатында өте көптеген жетістіктерге қол жеткіздік. Ең алдыменен адамның адамменен қарым-қатынас психологиясы, жалпы қоғамға көзқарасы. Тек қана біз студенттермен ғана емес, біз ата-аналармен де жұмыс жасаймыз. Студенттермен, мысалы үшін, түрлі тәрбие шаралары ұйымдастырылады. Бұл енді тек сабақта ғана, сабақтың белгілі бір пәндердегі мынау өзін-өзі тану ғылымын интеграциялау мақсатында ғана емес, жалпы сабақтан тыс уақыттағы тәрбие жұмыстарында да кеңінен қамтылады. Осының барлық түп-түп келгенде біздің мемлекеттік саясатымызға деген, мемлекеттік саясатымыздың жүзеге асуына, болашаққа бағдар, рухани жаңғыру мақсатындағы елбасымыздың қойып отырған талаптарының жүзеге асуына да өте-өте үлкен зор ықпалы болатын шаралар. Бүгінгі таңда Сара Алпысқызының кездесудің сәті түсті. Осындай бір жақсы мәнді де, мазмұнды да, мағыналы да кездесудің өткен біз қуаныштымыз. Осы өзін-өзі тану пән интеграциялы бойынша пилоттық жоба енген мектеппіз Атырау облысы бойынша. Осы келіп көптеген тәжірибелер алып, осы бағдарламаны енгізу жолында үйренуге келіп отырмыз. Енді өзімізде, мектебімізде осы өзін-өзі тану жақсы жолға қойылды. Ата-аналармен жұмыс жүргізіледі, сыныптан тыс тәрбиелік шаралар жүргізіледі, барлығында да осы өзін-өзі тану пәнін кіріктіріп отырмыз. Яғни интеграциялап отырмыз. Сол арқылы балдардың риясыз сүйіспеншілікке бастап отырмыз. Сол арқылы балалар бойларында дұрыс әрекетке көшіп, және ішкі тыныштық орнап отыр. Ішкі тыныштық орнаған бала болашақта ешқандай қиянат жасау дегенді білмейді. Осы мақсатта барлық бана тәрбие жұмысында да, сабақтан тыс шараларға да, ата-аналармен жұмысқа да бәріне енгізіп отырмыз. Осы пилоттық жоба басталғаннан бері қарай осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мына бөбек орталығында тамаша курстарынан өтіп, жақсы-жақсы ой алып жатырмыз. Курсқа қатысып жүрген адамдардың барлығы білім саласында өзінің орнын тапқан, білімді және де өзінің жаңағы істеп жатқан қызметтерін толықтай жақсы білетін азаматтар болғанымен, бірақ та бұл курста небір жаңа білім алып жатқанына мен соған таң қалып жатырмын. Себебі бұл Сара Алпысқызыны басқарып отырған орталықта өз-өзін тану, содан кейін өз-өзін танығаннан кейін таныту, соның барлық методикалық әдістемеліктердің барлығын осы біз егерде ата-аналарға берсек бүгінгі күні, содан кейін мекеме басшылары, содан кейін жаңағы ойлары ұштасып бірге жұмыс жасайтын болсақ, біз мына білім саласындағы күрмеленіп шешілмей жатқан көп мәселелердің шешімін табамыз ба деп ойлаймын. Сонымен бүгінгі кездесу барысында айтылғандай, мектеп қабырғасындағы жас ұрпақты шыңдап өсіру, адамгершілігі мол әрі білікті азамат болып қалыптасуын қамтамасыз ету, шәкірттерге тәлім-тәрбие беретін ұстаздар мен мектеп ұжымына жетекшілік ететін басшылардың алдына қойылып отырған басты міндет. Олай болса, республикамыздың түкпір-түкпірінен келіп, бөбек орталығының арнайы дәрістерінде өз қазыналарын рухани құндылықтармен толтырған басшылар жергілікті білім ордаларына оралғаннан кейін өзін-өзі тану пәнін оқыту үдерісіне тың серпін береді деген ойдамыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.